Армысыздар, қадірлі қонақтар, бүгінгі салтанатты іс-шараға келген ардақты азаматтар. Қазақстан Республикасы Конституциясының 29 жылдық мерекесі құтты болсын. Жасампаздықтың жаңылмас жарғысы болған Конституция біздің барша жарқын болашағымыздың қайнар бастауына айналды. Қазақстан Республикасының Конституциясы күніне арналған шараға қош келдіңіздер. Ата заңым егемендік теңдігім, қанат жайып көк көрлеген кеңдігім, ата заңмен іргелімін мен бүгін, ата заңым еңселеген елдігім. Мерекелік құттықтау сөз облыс әкімі Сатыбалды Дархан Амангелдіұлына беріледі. Құрметті қонақтар, қадірменді қауым, сіздерді еліміздің маңызды мерекесі Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. 1995 жылы 30 тамызда ең жоғары заңдық күші бар ата заңымыз қабылданды. Бұл негізгі құжат қастерлі тәуелсіздігіміздің сенімді тірегіне айналды. Мемлекет басшысы конституциялық реформаны іске асыру әділетті Қазақстанды құру жолындағы аса маңызды қадам екенін атап айтқан болатын. Өздеріңізге белгілі, еліміздің конституциясына өзгерістер енгізу жөнінде жалпы халықтық референдум өтті. Аса маңызды шешімдер қабылданып, 30-дан астам заң баптарына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Нәтижесінде халықтың тікелей қатысуымен маңызды сайлаулар өтті. Осы өзгертулердің нәтижесінде ауыл округ әкімдері және де біздің облысымызда 4 аудан әкімі сайланды. Аталған шаралардың барлығы халықтың мүддесін арттыруға бағытталған. Өздеріңізге мәлім, осыдан 6 жыл бұрын жаңа Түркістан облысы құрылған болатын. Бүгінде Түркістан тек облыс орталығы ретінде ғана емес, түркі әлемінің рухани және мәдени орталығы болып қалыптасты деп айта аламыз. Қасиетті қаламызда түрлі нысандар бой көтеріп, шын мәнінде инфрақұрылымы қалыптасқан жаңа сәулетті шаһарға айналып отыр. 2024 жылы Түркістан қаласы түркі әлемінің туристік астанасы болып жарияланды. Оған қоса 7 жарғы заңдар жинағы әзірленген, киелі Түркістанға мемлекет басшымыздың тапсырмасымен ерекше мәртебе беру туралы заң жобасы қазіргі таңда парламент мәжілісінде қаралуда. Алдағы уақытта бұл құжат өңірдің дамуына айрықша серпін береді деп есептеймін. Сонымен қатар, берекесі бірлігі жарасқан Түркістан өңірін әлеуметтік-экономикалық дамуда қарқынды жүруде. Облыс экономикасының басты көрсеткіші жалпы өңірлік өнім көлемі биылғы 7 айда 2,9 триллион теңгеге жетіп, қысқа мерзімде экономикалық өсім 107% деңгейінде қалыптасты. 2029 жылға дейін жалпы өңірлік өнім көлемін 2 есеге дейін өсіруді жоспарлап отырмыз. Алайда ауқымды өндіріс орындарын қалыптастыруға энергетика тапшылығының өз кедергісі бар. Енді біз оны шешу үшін маңызды жобаларды жүзеге асырудамыз. Атап айтқанда, Сайрамда 1000 мегаватт станциясының құрылысы жүргізілуде, Түлкібаста 320 мегаватт, Кентауда 240 мегаватт газ турбина станциялары жобалық сметалық құжаттары аяқталып, осы жылдың соңында немесе жылдың басында біз құрылысын бастаймыз. Сауран ауданында 300 мегаватт күн электр станциясының жобалық сметалық құжаттары әзірленуде. Осының барлығы толық іске қосылғанда жаңа өнеркәсіп көздерін ашуға қажетті электр қуатымен қамтамасыз ететін боламыз. Сонымен қатар облыстағы индустриалды аймақтарға қолайлы жағдай жасау мақсатында біз үкіметке электр энергиясының бағасын түсіру бойынша ұсыныс енгіздік. Нәтижесінде қолдау тауып, бүгінгі таңда тариф бағасы 47 теңгеден 25 теңгеге түсірілді. Өнеркәсіп өнім көлемі биыл 7 айда 648 миллиард теңгені құрап, 6,6% артып отыр. Біз экономикамызды қалыптастырып, өндіріс орындарын ашу мақсатында тиісті шараларды қабылдап жатырмыз. Сауран ауданында 100 гектар аумақта шағын өнеркәсіп парк жобасы жүзеге асырылуда. Бұл жерде 160 өндірістік ғимарат салынып, 100-ден астам инвестициялық жоба іске қосылады. Нәтижесінде 5000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Ғимараттар толығымен 100% инфрақұрылыммен қамтылады. Сонымен қатар, қазіргі таңда 50 мегаватқа подстанцияның құрылысына жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Осы жылдың соңында құрылысын бастаймыз.
Бүгінгі таңда парк аумағында жиһаз фабрикасы іске қосылды, жаңбырлат суғару қондырғылары өндірісі ашылды, сусын, мұздатқыш және құрылыс заттарын шығаратын зауыттар қолданысқа берілді. Алдағы уақытта дрон, бейнекамера, медициналық жиһаз, тұрмыстық химиялық өнімдері және басқа да тауарлар өз елімізді және өзге де алыс жақын шет мемлекеттерін қамтамасыз етеміз. Ал басқа индустриалды аймақтарымызда алюминиум, тау-кен металлургия, құрылыс материалдар, жиһаз және сусындар өндіру зауыттары жақын уақытта ашылады. Жалпы 125.6 миллиард теңгені құрайтын 87 жоба қазір таңда іске асырылуда басқа аймақтарда. Өндірісті дамыту бағытында ауқымды жұмыстар әлі де өз жалғасын табатын болады. Сондай-ақ өнеркәсіп жылыжай, мұнай, фосфорит, көгірт қышқылын өндіру зауыттары және химиялық кешен секілді ірі жобалар инвестиция тарту арқылы жүзеге асырылады. Инвестиция тарту экономикада маңызды бағыт болып есептеледі. Облыс экономикасына 500 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылып, өткен жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда 128%-дан астам артып отыр. Осыған орай жеке инвестиция үлесі айтарлықтай жоғары деңгейде екенін ерекше атап өткен жөн деп есептейміз. Экономиканың дамуына тың серпін беретін жалпы құны 2,5 триллион теңгені құрайтын 145 инвестициялық жоба пулы қалыптастырылды. Аталған жобаларды іске асыру 20 мыңнан астам жаңа жұмыс орындарын ашып, кірістерді қосымша 100 миллиард теңгеге ұлғайтады. Оның ішінде биыл 142 миллиард теңгеге 59 инвестициялық жоба жүзеге асыру жоспарланса, биылғы 7 айда 76 миллиард теңгеге 25 жоба іске қосылып, 866 жаңа жұмыс орны ашылды. Өңір экономикасы маңызды саласы ауыл шаруашылығында өнім көлемі 308 миллиард теңгені құрап, өсім 106.2%-ға деңгейде орын алды. Осыған сәйкес өндірілген өнім көлемі бойынша облысымыз республикада ең жоғарғы көрсеткішке ие болып отыр. Бүкіл дүние жүзінде жыл сайын ағын су тапшылығы артып келеді, оны өздеріңіз де білесіздер. Осыған орай суды көп тұтынатын дақылдар алқабын 10 мың гектарға қысқарттық биыл. Алдағы уақытта 216 мың гектарға су үнемдеу технологиясы енгізілетін болады. Оның ішінде биыл 22 мың гектарға құрылғылар орнатылуда. Сондай-ақ су үнемдеу технологиясының қолжетімділігін арттыру мақсатында жылына 1 мың дана жаңбырлатып суғару машиналарын шығару зауыты іске қосылды. 50 мың гектар тамшылатып суғару өндірісі қолданысқа берілді. Тұран су мемлекет кәсіпорын жылына 9 мың гектар аумақты тамшылатып суғару жүйесі өндірісін іске қосылуда. Байдебек ата су қоймасының құрылысы қарқынды жүргізілуде, ал Боролдай су қоймасының құрылысы келесі жылы басталады. Аталған жобаларды іске асыру нәтижесінде Түркістан қаласы және оның аумағындағы 5 ауданымыз 113 миллион текше метр сумен қамтамасыз етіледі. Өңірдің ерекшелігін ескере отырып, заманауи технология мен озық тәжірибені қолдана отырып, мақта тоқыма кластерін құруды қолға алдық. 200 мың шаршы метр құрайтын зауыт және фабриканың құрылысы басталды. Жоба өндіріс процесінің барлық кезеңдерін қамтиды, яғни мақта өсіруден бастап, жіп, мата, бояу зауыты және киім сияқты дайын тоқыма өнімдерін өндірілетін болады. Жобаны іске асыру нәтижесінде 4 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылып, 200 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылады. Мақта өнімділігі 2-3 есеге артып, көрсеткіш 60-70 центнерге дейін жеткізген. Сондай-ақ дәндік жүгері дақылдарын терең өндеу мақсатында жылына 150 мың тонна жүгері дәнін өндеу зауытының құрылысы жүргізілуде. Заманауи мал биржасы, бордақылау кешені және ет өнімдерін терең және қайта өндейтін арнайы комбинаты құрылады. Солтүстік Қазақстан облысының тәжірибесін қолдана отырып, облысымызда 3 сүт фермасы іске қосылуда. Бұл мақсатта жеңілдетілген 2,5%-мен несие берілді. Демографиялық өсімге байланысты жыл басынан бері тұрғын үйлер пайдалануға берілуде. Нәтижесінде облысымызда кезекте тұрған 5 мыңға жуық отбасының баспана мәселесі шешіледі жылдың соңына дейін. Жалпы облыстағы 1055 мектепте 520 мыңға жуық білім алуда оқушыларымыз, демографиялық оң өсімге байланысты 35 мың оқушы орынға қазіртанда тапшылығымыз бар. Аталған мәселені шешу үшін жергілікті бюджет арқылы жалпы 20 мектептің құрылысы жүргізілуде. Ағымдағы жылы 13-ін тапсыруды жоспарлап отырмыз. Қалғандар ендігі жылға өтпелі. Жайлы мектеп жобасы арқылы биыл 29 мектеп салынуда. Мектепте оқушылардың қауіпсіздігі 100%-ға қамтамасыз етілді.
Осыған орай жергілікті бюджеттен 6 миллиард теңгеге жуық тиісті қаржы бөлінді. Жаңа оқу жылында 62 мектепке 3,5 миллиард теңгеге 265 арнайы пән кабинеттері алынуда. Сонымен қатар жаңа оқу жылында мемлекеттік 221 мың оқушы бір реттік тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. 1 мен 4-ші сынып балаларына оған 19-да 4 миллиард теңге қаржы қарап отырмыз жергілікті бюджеттен. Көмір мен жылытатын 106 мектептің жылыту жүйесі табиғи газға ауыстырылады. Сондай-ақ осы жылы 215 мектепке жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оған қоса жоғарғы жылдамдықтағы интернет байланысымен қамтамасыз ету мақсатында 330 мектепке Starlink спутник технологиясымен қамтылды. Биыл алғашқы рет жоғарғы оқу орындары үшін 189 грант бөлініп отыр. Біз тек мектеп салумен шектелмей, Оңтүстік Корея елімен ынтымақтастық орнатып, Түркістан қаласында Вусонг Түркістан Корея университетін ашқалы отырмыз. Тиісті келісімшартқа қол қойылды, оқу корпусы қазіртанда дайындалуда. Өңірімізде ауылда денсаулық сақтау жаңғырту ұлттық жобасы аясында елді мекендерде 49 нысанның құрылысы жүргізілуде. Аталған нысандар ел игілігіне тапсырылады деп жоспарланған. Сонымен қатар қосымша 3 ауруханаға күрделі жөндеу жұмыстары атқарылуда. Жүйелі атқарған жұмыстың арқасында өткен жылы атаулы әлеуметтік көмек алушылардың санын 21% төмендеді. Биыл тағы да 26% дейін азайтуды жоспарлап отырмыз. Нәтижесінде кедейшілік деңгейі 7.4%-дан 5.5% төмендейді деп күтілуде. Өз ісін ашуға ниет білдірген 1793 адамға қайтарымсыз грант ұсынылады және 621 жасқа 2.5%-мен жеңілдетілген шағын несие қарастырылған. Баршаңызға белгілі, облыс тұрғындарының 80% ауылды елді мекендерде тұрады. Осыған орай ауылды жерлерді қажетті инфрақұрылыммен қамту жұмысымыздың басты бағыттарының бірі. 2023 жылы мүлдем ауыз суы жоқ 20 елді мекен толық қамтылды. 9 елді мекен тозығы жеткен су жүйелері жаңартылды. Нәтижесінде халық ауыз сумен қамту деңгейі, халықта ауыз сумен қамту деңгейі 97.9%-ға жетті. Биыл қосымша 29 елді мекен жаңадан ауыз су құбырына қосылып, қамту деңгейі 98.6%-ға жетеді. Облысымызда табиғи газбен 510 елді мекен немесе 61.5%-ы қамтылған. 2023 соңғы жылдары 21 елді мекен табиғи газға қосылды. Нәтижесінде газбен қамтылған халық саны 84.9%-ды құрайды. Жолды жөндеуге де үлкен назар аударылды. 1100 шақырым жол жөндеуден өтуде. Жылдың соңына дейін 551 шақырым тапсырамыз. Одан бөлек өздеріңіз білесіздер, қазіртан да мынау Дарбаза Мақтарал деген темір жолын қолға алып отырмыз. Ол тек қана мынау Өзбекстанға өту қабілетін асырумен бірге және де мынау оңтүстік аймақта орналасқан аудандарымызға экономикалық серпініс береді дегенге сендіміз. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен ауылдық жерлер бекіту мақсатында 2024 жылға ауыл ел бесігі жобасы аясында 181 елді мекенге 211 жоба іске асырылуда. Оған 28,1 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Жоғарыда аталған шаралардың барлығы экономикалық тәуелсіздікке қол жеткізуге нақты ықпал етеді. Егер шынайы егемендікті сезінуді стратегиялық мақсат етіп қойсақ, осы қиындықтарды бірге еңсеруге міндеттіміз. Ал оған ата заң және салалық заңдар толық мүмкіндік және кепілдік берері анық. Осының барлығы тұрақтылыққа тұғыр болған ата заңымыздың арқасында іске асып отыр. Құрметті жерлестер, еліміз бұдан әрі даму үшін әрбір азамат әділетті Қазақстан ұстанымын қатаң сақтай отырып, еңбек ете білуі тиіс. Ал мемлекетіміз әрбір азаматтың мүддесін қорғауды қамтамасыз етеді. Осы жолда құқық қорғау органдарының еңбегі де ерен екенін атап өткім келеді. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз құмырлы болсын. Міне осындай үлкен істер тек өзімен өзі болмайды. Бұл істің басында отырған осы жерде баршаңыз бар. Міне соны бүгін осындай үлкен жиында ескере отырып, осындай үлкен ауқымды істердің басында болған ағаларымызды бүгін арнайы шақырып марапаттауға жөн көріп отырмыз. Оның қасында інілеріміз бар, азаматтарымыз бар. Оларды да бірге қосып, міне қазір осы мен сөзімнен кейін осы жерде сол марапаттауға көшеміз. Рахмет.
Марапаттау рәсімін бастаймыз. Қазақстан Республикасы президентінің 2024 жылғы 9 тамыздағы нөмірі 619 жарлығына сәйкес елдің құрылыс саласын дамытуға қосқан елеулі үлесі үшін құрмет орденімен Мақтыбаев Жақсылық Сағындықұлы наградталады. Құрылыс саласының ардагері. Үшінші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Әбдіріп Жарылқасын Сапарханұлы наградталады. Аркуа Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің прорабы. Үшінші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Қарабаев Таубай Елемесұлы наградталады. Континент Транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің прорабы. Ерен еңбегі үшін медалімен Бозшатаев Түгелбай Шинәліұлы марапатталады. Құрылыс саласының ардагері. Ерен еңбегі үшін медалімен Тәшенов Мұхтар Әбдімәлікұлы марапатталады. Құрылыс саласының ардагері. Мемлекеттік және қоғамдық қызметте сіңірген еңбегі облысымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан азаматтарға Түркістан облыстық мәслихатының 2024 жылғы 17 шілдедегі шешіміне сәйкес Түркістан облысының құрметті азаматы атағы тапсырылады. Шөкеев Өмірзақ Естайұлы, қоғам қайраткері. Құрмет қошеметтеріңіз аямаңыздар. Марапаттау рәсімін жалғастырамыз. Облысымыздың құрметті азаматы атағыменен еліміздегі ең алғашқы бас мүфти Рәтбек Қажы Нысанбайұлы марапатталады. Осы жарым жылда үлкен еңбекті ескеріп, осындағы мәслихат депутаттары әкімшілік қолдап, халық қолдап, осындай жоғары атақ беріп жатқанына мен дән ризамын. Әрине, көп наградаларға, әртүрлі наградаларға ие болдық, бірақ бұл атақтың жөні бөлек деп ойлаймын. Мен үшін өте құрметті. Сондықтан өте мен қуаныштымын жалпы. Түркістанның халқымен кездескеніме, осында бірге істеген, бірге жүрген әріптестеріміз, қаншама азаматтар бар, солармен бір кездесіп қауышып қалған үшін маған да үлкен бір қуаныш сезім береді. Иса Қазыбек Жарылқасынұлы, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Шимшек Мохидин, Қош Ахмет Яссауи атындағы Халқаралық Қазақ Түрік Университеті өкілетті кеңестің төрағасы.
kanday marapat bolsa da, kanday atak bolsa da, kimde bolsa da, bırak özünün tuğan yerinin kürmeti ol öz aldığına erekşe bölük. Yani kim bolsa da ol özünün tuğan yerinin kürmetine erekşe kuanatı öyleyim. Al endi senin tuğan yerin ol tügöl Türk aleminin ordası kasiyetti mınau Türkistan oblısı bolsa ol tipti mağızı arta tüşet. Yani ben osan öte kuanıştımın bugünkü mınau atazan kabıldanğan günü ata babam jatkan yerde kazakka kasiyetti Türk'e kiyeli osını Türkistan'ın hürmetli azamat atağını alu mağan ülken büyük mertebe. Yani kay kezde de bul osunday mertebege biz layık bolsak dep eñbek etip kele jatırmız. Allah'a şükür deymiz kay kezde de. Al endi prezidentin şakırıp osulay hürmettep maŋdayından sipap arkasından kağıp kanat pen şabıt sıylap kuwat berip jatkan türkistandıktarga алгысым шексиз. Алла жар болсун деймин. Ар кашында ак жол тилеймин. Азыр мына парламентте каралып жаткан Түркістан қаласының ерекше статусы деген заң жобасының мүшесі ретінде мен сол заңға өз үлесімді ерекше қосамын деп мәлімдей аламын осы түркістандықтардың алдында. Ал енді кезінде Түркістанның 1500 жылдығында мүшәйраға қатысқан халықаралық бір өлеңім бар еді. Сол ең соңғы шумағын айтып берейін. Байға алған Alvan ön boyunda kırkıskanda, evvahın canında şın kıskanda, bir kudret dünyada bar ekenin belgin gelse, gelip kayt Türkistan'a. Bu atazanın erekşeliği ne de? Atazanın erekşeliği bu tövülsiz Kazakistan'ın atazanı. Yani bizden bu kölge olsa, 33 yıl tövülsizimizin kurulusu olsa, konstitüciyemen, memleketlik zanmen reddelgen, sonduktan da atazanın merekesi gününmen barlık. Kazakistan halkını kutuktaymın. Ata zanımız bizden her bir halkımızga özünün ülken şağağı kaderin kürsetip sol her bir halkımızdın osunday bakuatta yerkin, azat, zanlı ömür sürüğüne ıqbal ete berettip senemiz. Кайшыбеков Сапарғали Лесбекұлы, Жүнісбай және компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры. Бөкенбаев Құттыбек, құрылыс саласының ардагері. Құрметті қауым, еңбегі ерен құрметті азаматтарымызға қолдап отырайық, қошемет деп отырайық. Марапатымыз жалғасады. Бұл Түркия-Қазақстан ілішкісінің, Түркия-Қазақстан kardeşliğinin de çok güzel bir göstergesi olarak bugün burada Türkistan Valiliği tarafından şahsımıza tevdi edilen, şahsımıza verilen onursal vatandaşlık meclisten geçirilerek verilen onursal vatandaşlık içinde ayrıca hem Türkistan Valiliğine hem Kazak kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Türkistan bölgenin en önemli merkezlerinden birisi haline geldi. Hatta öyle ki Cumhurbaşkanımızın tabiriyle manevi başkent ilan edilerek Türk dünyasının manevi başkenti halinde gelişmeye, ilerlemeye devam ediyor. Bu gelişme ve ilerleme esnasında başında bulunduğumuz ve Kazakistan-Türkiye ortaklığının en önemli nişanı olan Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak da biz de elimizden gelen her türlü gayreti göstermeye çalışıyoruz. Çünkü bu bölgenin bu Kazakistan'ımızın bu güzel bölgesinin gelişmesi, ilerlemesi çok çok önemlidir. Sebebi şudur. Türkistan aslında Türk dünyasının ve Türkolojinin en önemli merkezlerinden birisidir. Düşünebiliyor musunuz? Üniversitemizde 40 Türk devlet ve akraba topluluğundan öğrenci barındırmaktayız. Bu öğrenciler burada Türkistan'da gelişerek, üniversitelerini bitirerek
dünyanın birçok yerine yayılıyorlar ve orada Türkistan'ın, Kazakistan'ın, Türkiye-Kazakistan kardeşliğinin en önemli temsilcileri haline geliyorlar. Bu bizim üniversitemiz açısından da önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanlarımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Tokayev'in de esas düşünceleri de bu yöndedir. Bu sebeple bizim Türkistan'da üniversite olarak Türkistan Valiliğimizle de çok yakın ilişkimiz var. Onlarla da çok güzel çalışmalarımız var. Hem sosyal sorumluluk projesi anlamında hem teknik donanım yatırım anlamında burada 16 bin öğrencimizle Türkistan'ımıza, ki benim ikinci vatanımdır burası, Türkistan'ıma hizmet etmeye devam ediyoruz. Tekrar bize, şahsıma bu onursal vatandaşlığı tevdi eden Türkistan Meclisi'ne, Türkistan Valiliğine ve Kazakistanlı kardeşlerime çok teşekkür ederim. Егенбер Генип Максутхан Ыбырайханұлы марапатталды. Өндіріс саласының ардагері. Жабатаева Ләззат Келдібекқызы, жеке кәсіпкер. Әбіләзімов Бахарадин Нұғманұлы, Қаз Азот жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорлар кеңесінің төрағасы. Құлакеев Оңбасбек Құдайбергенұлы, денсаулық сақтау саласының ардагері. Бүгінгі беріліп жатқан құрмет, сондай бір құрмет азаматын беріп жатыр. Облысымыздың өте қуаныштымын. Бұл марапат енді шын мәнісінде өте бір бағасы мен үшін теңдесі жоқ. Марапаттар алып жүрміз, бірақ осы менің жерлестерімнің мені осы марапатқа лайық деп ұсынып жатыр. Рахмет, лайық көріп. Әрбір перзент өзінің туған жеріне, еліне еңбек ету парызы деп ойлаймын. Ол менің өзімнің перзенттік парызым. Иә, осы кәсіппен айналысып жүрміз. 20 жылдан 25 жылдай болды. Жеке кәсіпкермін енді. Ата заңымыздың конституция күніменен бүткіл қазақстандықтарды, жерлестерімді құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Құлакеев Оңбасбек Құдайбергенұлы, денсаулық сақтау саласының ардагері. Берденов Арысбек Үсенұлы, Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері. Әбуев Мүтәліп, құрылыс саласының ардагері. Мәркенбайып Жұматай Сәттібайұлы, өндіріс саласының ардагері. Өнербай Нұрлан Әлтайұлы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі.
құрметті қалайық, барша марапатшылардың тағы да бір шын жүректен құттықтап, құрмет қошемет жасайық. Осы марапатты алып жатқан күніміз, ата-баба заңымыз Конституция күніне сай келіп жатыр. Түркістан өңірі бұрыннан тарихи қазақ елінің астанасы болса, кейін рухани астанасы болды. Қазір мінекей рухани мәдениет астанасы болып, үлкен жарқырап өсіп келе жатқан жаңа өңір. Мен өте осы өңірдің құрметті азаматы болғанына үлкен ғанибет маған. Сол үшін мың-мың алғыс халыққа, елге осы мерекемен шын жүректен барлық жұртшылықты Түркістан облысының азаматтарын шын жүректен құттықтаймын.